Алдағы уақытта мектеп бағдарламасына абайтану оқулығымен хрестоматиясы енгізіледі. Қазір ол дайындалып жатыр. Бұл туралы жақында ашылған Абай телеарнасының Сарасөз бағдарламасына сұхбат берген мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев мәлімдеді. Мұнан өзге Абайдың ғылыми зерттеу орталығы ашылмақ. Қазақтың ұлы ақыны ойшыл кемеңгерінің 175 жылдығын дүркіретіп тойлау жоспарда бар еді. Алайда эпидахуалға орай мерейтойды өткізу мүмкін болмады. Карантин салдарынан халық қатысуы тез шаралар қысқарғанмен тойдың мазмұнды өтуіне кедергі емес. Ең негізгі мәселе Абайдың шығармаларын біз 10 тілге дүниежүзілік өркениетті елдердің 10 тіліне аударып шығардық. Абайтану тарихи оқулығы мен хрестоматиясы дайындалып жатыр. Ол мынау әсіресе жоғары оқу орындарында тарих филология факультеттерінде міндетті түрде болу керек. Сондай ақ Қазақстанның шетелдегі елшіліктерінде Абайдың арнайы орталықтары ашылады. Елімізде де бұл жұмыс бір жүйеге келіп ғылыми зерттеу институты құрылды. Гумилев атындағы Еуразия университетінде Абай жаңағы академиясының ғылыми зерттеу институтын құрдық. Өйткені Абай танумен айналысатын нелер көп, ғылыми орталықтар, бірақ бір жүйеге келмеген. Сондықтан бір жүйеде болсын деп Абай академиясының ғылыми зерттеу институтын құрғанымыз сол. Мемлекеттік хатшымен болған сұхбаттың толық нұсқасын 10 тамыз, яғни Абай күнінде Абай телеарнасынан сағат кешкі 20:00-де көре аласыздар. Ләйлә Дулатқызы, Сәуле Алдамұратқызы, Ұлттық арна.